тумысынан өнерге жақын Тоқтарбай ақсақал өмір бойы қолынан домбырасын тастаған емес. Күйші, ақын, сазгер. Бір сөзбен айтқанда Тоқтарбай Тұрғанұлы сегіз қырлы бір сырлы жан. Отбасы бақытты өмір іші татулығауды біріңді бірің түсініп балаларының өздерінің атынасын сыйлау, жұбайыңмен жақсы болу, махаббат арада болу керек. Тоқтарбай Тұрғанұлы мен Айжан Есенболқызының отасқандарына 60 жылға жуықтапты. Кіндіктерінен тараған үш ұл үш қыздан бүгінде 11 немере, 4 шөбере сүйіп отыр. Үш келін түсірдім, шүкір. Білгенімізді үйретіп, ақылымызды айтып, бетімізге қарсы келмейді, ренжітпейді, әр уақытта сыйлап отырады, ризамыз. Отбасы ошақ қасында кездесетін небір нәзік жайттерді ұғынуда Айжан әжейдің ұстанымы көп күлгі. Мен ата әжемді өте қатты жақсы көремін, оларды сыйлап жүреміз әрқашанда. Осы көп кісілерден көп нәрсе үйрендім. Мысалы, мен қолыма ағаш рет домбыра ұстатқан атам болатын. Әр отбасының өзіне ғана тән ерекшелігі, әдет ғұрпы бар. Тұрсыновтар әулетінде ата-ананың туған күнін қалт жібермеу қалыптасқан дәстүр. Бұл жерде үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсету, ананы аялап, әкені сыйлау деген терең мағына жатыр. Әрбір ұшақ кенейлі, әр шаңырақ мерейлі болсын.